Selametsizmi, hürmetli studentler. Bugün ötetin jana taqırımız antogenez, organizmlerin şeke damuı. Sabah maqsatı organizmlerin şeke damuı onun erekşeligin maanızın bilu. Kütületin nätije embriologiya alamının damuı turalı mälimettirdi jäne blastuların tüzülüü turalı tüsinik kalıptastırat. Bugünkü sabah jospary. Birinci kesin kirispe, ikinci kesin negizgi bölüm, yani qurşağın orta jatayların ruhqa seri, embriologiya ğılımı, embriondıq damu, postembriondıq damu. Üçüncü kesin qorutundı, paydalanan ədəbiyyatlar. Antogenez ikiye bölünedi, embriondıq damu, jäne postembriondıq damu. Embriondıq damu, zigotadan bastap jumurtqanı şarıp, şıkanğa nemese tuğulğanğa deyin kezen. Postembriyonuq damu tuğulğan sätten bastap tirşiligin joyğanğa deyin kezendi qarastırat. Qorşağan orta jağdaylarının uruqqa seri. Payda bolğan är embrion qorşağan ortanın jağımsız äserlerine öte sezimtal biledi. Uruqtın damuına tigizetin ziyanlı zattar. Ülmettik orta. Esirtki. Қоршаған ортаның ластануы, темекі, радиоактивті заттар, арақ. Болашағына тек өзінің өмірі ғана емес, ол болашағында ойлау керек. Неврология ғылымының дамуына зор үлесін қосқан ғалымдар Карл Эрнст фон Орхтың ұқсастық заңын ашты. Камалевский Александр Онуфриевич Вантикидің эмбрион жасушаларын зерттеді. Oruqtın ektoderma, endoderma, mezoderma qabatlayanlarının dəlildedi. Embriyonluq damu, yani oruqtıq. Bu, sürete көрсетілген oruqtın damuı, blastula. Oruqtanğa jasuşa, aldımen 2-ge, 4-ge, kiyin 8-ge, 16-ga, 38-ge, tağı da basqa blastomerge aynaladı. Жедел бөлінген бластомерлер өспейді. Керісінше, көлемі кішірейе береді. Олар бір-бірімен жабысып, іші қуыс, шар түседі. Бұл бір қабатты орық. Бластула ішке ойысып, ішке қабат пайда болады. Осының нәтижесінде қос қабат қалыптасады. Эктодерма сыртқы қабат. Эндодерма ішкі қабат. Бұл екі қабаттардың арасында мезодерма қабаты пайда болады, яғни ортан қабат. Гастролы, нейролы. Бұл кезеңде организмнің жеке мүшелері дами бастайды. Эндодерма қабатынан дамиды. Жүйке түтігі ми мен шылым бастамасы. Тері жабының көру мүшесі. İs sesu müşesi, İs tü müşesi, endoderma qabatından damaydı, as qortu müşesi, öğbe, bağı, yuqı besi. Mezoderma qabatından damaydı, xorda, şemirşek, qanqa, bulşet, büyürek, qan tamır, şüyesi. Постембриондық даму екіге бөлінеді. Тура даму және түрленіп даму. Тура даму дегеніміз организмнің ерсек түріне ұқсап тууы. Түрленіп даму дегеніміз эмбриондық дамудан соң дер нәсілдің пайда болуы. Тура даму дегеніміз жұмыртқа имаго. Имаго латынша ересек жәндік деген мағынаны береді. Түрленіп даму екіге бөлінеді. Шала түрленіп даму және толық түрленіп даму. Шала түрленіп даму кезінде организм жұмыртқа дер нәсіл имаго, яғни үш кезеңнен өтеді. Толық түрленіп даму кезінде организм жұмыртқа дер нәсіл құмыршақ имаго, яғни төрт кезеңнен өтеді. Шала түрленіп дамитын организмдерге дәуіт,
Zobastar, Nilftir және де шегірткелер жатады. Шала түрлерін дамитын организмдер жұмыртқа, дернәсіл, имаго кезеңдерінен өтеді. Толық түрлерін дамитын организмдерге көбіректер, қоңыздар, шыбындар, бал аралары, құмырсқалар және де масалар жатады. Толық түрлерін дамитын организмдерде даму кезеңі жұмыртқа, дернәсіл, қуыршақ, имаго. Постэмбриондық даму процесінде жыныстық жетілу, даралардың көбеюі, қартаю, тіршіліктің жойылу процестері жүзеге асырылады. Қартаю дегеніміз барлық тіршілікке тән организмнің сұлулығының биологиялық заттылығы. Қарттық тіршіліктің жойылуымен аяқталатын антогенездің қорытынды табиғи кезеңі. Геронтология ғылымы қарттық туралы ғылым саласы. Құрметті студенттер, бірінші тапсырмаға назар аударайық. Қартаю өзгерістері, яғни сызба нұсқаны толықтырып аяқтаймыз. Бірінші сызба нұсқада көрсетілген сыртқы өзгерістер. Екінші сызбада көрсетілген ішкі организмдегі өзгерістер, яғни жасушадағы өзгерістер. Білім алушылардың теориялық білімдерінің игерілуін тексеру. Сәйкестендіру тесті. Бірінші және екінші кеседегі сөздерді бір-бірімен сәйкестендіреміз. Бірінші кеседегі сөздер: антогенез, постэмбриондық даму, бластула, гаструла, нирула, эгдодерма, мезодерма, эндотерма. Екінші кеседегі сөздер: бір қабатты ұрық, ішкі қабат, сыртқы қабат, жүйке даму, орталық қабат, жұмыртқа қабығын жарып шыққаннан кейінгі кезең, жүйке мүшелері дамиды, үш қабатты ұрық. Сабақты қорытындылау сұрақ жауап арқылы жүзеге асады. Постэмбриондық даму дегеніміз не? Жұмыртқа, дернәсіл, қуыршақ, имаго кезеңдері. Постэмбриондық дамуда қандай процестер жүзеге асады? Тура даму дегеніміз не? Жұмыртқа, имаго дамудың қай түрі? Даму жолы қандай? Суретке қарап айтып беріңіз. Суретте көрсетілген даму жолы қандай? Толық түрлерін даму сатыларын ата. Тауықтардың даму жолы.